Өмірге орын босады. Осындай ұранмен Өзбекстанда жалпы халықтық эко-акция ұйымдастырылды. Мақсат тұрғындарды қоршаған ортаның тазалығын сақтауға үндеу. Елде қатты қалдықты кәдеге жарату мәселесі күн тәртібінен түскен емес. Акция барысында тек Ташкент облысының аумағында ғана 600 келіге жуық қоқыс жиналды. Оның ішінде 100 келідей пластикалық бұйымдар қайта өңдеуге жіберілді. Дүниежүзілік тазалық күніне орай ұйымдастырған эко-акцияға бүкіл ел атсалысты. Осы күні барлық аймақтарда және Қарақалпақстан республикасында жалпы мөлшері 36 мың жарым тоннадай қоқыс шығарылды.